Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Alemlerin Rabbisi Allah'a madak Peygamberimiz Muhammed'a, onun otbasına jene sahabalarına Allah'tın iyiliğimen selamı bolsın dep, biz Allah'tın merimmen osı berekeli, yani 4 ereje kitabının 3-cü bölügün karastıruğa köşemiz. Bu kitabın birinci bölümü adamda bahtlı kılatın sol bahtın 3 kuramdas bölümüne arnalgan bolatın. Al ikinci bölümü biz ne üçün tauhidti, yani bir kudayşılıkta üyrenüge tiyispiz degen suraqqa jawap bolatın. Al üçüncü bölümü bu tikeli osı 4 erejeni karastıru, olar men tanısu, әрі бұл төрт ережені білу адамға ең маңызды нәрсе болып табылатын бір құдайшылықты түсінуде бекем негіз береді. Яғни адамға бір құдайшылықтың мән мағынасын түсіндіруде мығым негіз қалыптастырады. Және ширк көп құдайшылық ол не? Және одан қалайша құтылуға болатындығын түсіндіреді. Сонымен Әл-қаидатул-уула ан таълама аннал куффар аллазина қаталахуму расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллам муқирруна анналлаха тааля хуал халиқ ар-раззақ аль-мухийю аль-мумит аль-мудаббир ли джамии аль-умур ولم يدخلهم ذلك في الإسلام والدليل قوله تعالى قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Бірінші ереже сен. Аллахтың елісі саллаллаху алейхи вассалям олар мен соғысқан кәбірлер Аллах тағаланың жаратушы, ризық беруші, тірілтуші, өлтіруші, бүкіл болмыстағы барлық істерді басқарушы екендігін растайтынын білуін керек. Бірақ сонымен қоса бұл оларды исламға кіргізбеді. Бұған дәлел Алла Тағаланың мына сөздері. Оларға айт, я Мұхаммад, сендерге көктерден және жерден кім ризық береді? Көру мен естуге кім иелік етеді? Кім өліні тірі етеді? Ал тіріні өліге айландырады. Және кім істердің барлығын басқарады? Олар Аллах деп айтады. Оларға ендеше қорықпайсыңдар ма деп айт дейді. Юнус сүресі 31-ші аят. Сонымен автор бізді сонымен таныстыратын бірінші ереже бұл сенің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям солармен соғысқан және соларды дінге шақырған, бір құдайшылыққа шақырған кәпірлер Аллах тағаланың жаратушы, тірілтуші, өлтіруші, бүкіл болмысты басқарушы, ризық беруші ол Раббы екендігін растайтынын білуін керек дейді. Бұл өте маңызды ереже. Шын мәнісінде бұл бүгінгі күні көп құдайшылықты жақтайтын және өздерін мұсылманбыз деп атайтын адамдардың алға тартар ең бірінші шүбәсі, ең бірінші күмәні, ең бірінші адасушылығы. Осы орайда олар
Адамдарды Аллахқа серік қосуға шақырады. Және өздері де Аллахқа серік қосады. Ең бірінші олар айтатын және олар алға тартатын өздеріне жамылғы ететін сөздер олар бұл қандай көп құдайшылық болуы мүмкін? Біз Аллахтың жаратушы екендігін айтамыз. Және біз Аллахтан басқа жаратушы жоқ деп айтамыз. Және біз Аллахтан басқа ризық беруші жоқ. Аллахтан басқа болмысты басқаратын ешкім жоқ. Және біз Аллах қана ризық беретін, ол ғана өлтіретінін және тірілтетінін айтамыз. Ендіше біз қалайша көп құдайшыл боламыз деп айтады. Бұның барлығы дұрыс. Бірақ олар айтып жатқан нәрсе бұл бір құдайшылықтың, яғни таухидтің бір құрамдас бөлігі ғана. Және жалғыз осыны, яғни олардың осыны мойындауы олардың мұсылман деп саналуына жеткіліксіз. Яғни олардың бір құдайшыл болуына жеткіліксіз. Бұл аз. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям кезінде өмір сүрген көп құдайшыл мүшриктер де осыған сенетін. Яғни олар да сендер сияқты осының барлығын растайтын. Яғни Аллахтың ризық беруші екендігін, өлтіруші, тірілтуші екендігін, бүкіл болмысты басқаратындығын олар да растайтын. Бірақ бұл пайғамбарлар мен елшілердің барлығы шақыратын бір құдайшылық бұл емес. Бір құдайшылықтың осы бөлігін растау арқылы пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассалям көп құдайшылдардан оның басқа бөлігін растауларын талап ететін. Бірақ олар осымен келіспейтін. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям көп құдайшылдарға, егер сендер Аллахтың Раббы, жалғыз жаратушы, өлтіруші, тірілтуші, бүкіл болмысты басқарушы екендігін растайсындар ма, мойындайсындар ма, онда сендер Аллахтың ғана құлшылыққа лайықты екендігін мойындауларың керек. Және Аллахтан басқа кімге болсын, неге болсын құлшылық етуден бас тартуларың керек деп тартысатын. Автор Құрайштықтар, яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның кезіндегі көп құдайшылдар Аллахтың ар-рубубия таухидын, яғни раббылықтағы бір құдайшылығын мойындайтынын келтіреді. Әрі бұл оларды исламға кіргізбегенін де айтады. Олар осынысымен мұсылман болмады. Өйткені олар Аллахтың құлшылыққа лайықты жалғыз құдай екендігін теріске шығаратын. Яғни олар таухид әл-улухияны мойындамайтын. Бұл кәпірлер, яғни Құрайш кәпірлері Аллахқа құлшылық ететін бе? Иә, олар Аллахқа құлшылық ететін. Олардың дінінде Аллахқа құлшылық етуден әлдебір нәрселер боласын. Олар Аллахқа дұға жасайтын, олар қажылық жасайтын, Аллахты зікір ететін, мұның барлығы оларда болатын. Бірақ бұл оларды көп құдайшылықтан, яғни Аллахқа серік қосудан құтқармады. Және бұл оларды тозақтан да құтқармады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям оларды дағуатсыз, оларды исламға шақырусыз қалдырмады. Бұдан қалса, ол олармен соғысты, күресті. Яғни олар ақиқатты мойындағысы келмеген кезде, ол олармен бүкіл діни ғибадат, бүкіл құлшылық тек жалғыз Аллахқа ғана, аса жоғары Аллахқа ғана арналу
мойындағандарына дейін олармен соғысты. Өйткені осылардың, яғни кез келген құшылықтың, діни рәсімдердің әлде біреуі Аллаһтан басқа біреуге немесе әлде бір нәрсеге арналса, онда бұл көп құдайшылық, ширк болады және күпірлік болады. Мұндай адам мүшрик және кәпір болады. Тіпті ол намаз оқыса да, ораза ұстаса да, қажылық жасаса да, Аллаһты көп-көп зікір етсе де, тағы да басқалар. Бірақ осы орайда ол тіпті бір шыбынды Аллаһтан басқаға арнап бауыздаса, құрбан шалса, онда ол мысалы путқа арнаса, немесе әлде бір әулиеге арнаса, немесе әлде бір аруаққа арнап шыбын соятын болса да, онда ол көп құдайшылық, мүшрик болады, кәпір болады. Әрі егер ол осы да тәубе етпей өлетін болса, онда ол тозаққа мәңгі түседі. Міне бұл нендей қорқынышты, қауіпті нәрсе. Сондықтан да Аллаһ Тағаланың тек Раббылықтағы бір құдайшылығын, яғни таухид ар-рубубияны ғана мойындау жеткіліксіз мұсылман болу үшін. Я, бұл негіз. Әрі онсыз ешбір бір құдайшылық жарамды болмайды. Бірақ ар-рубубия таухидінен, яғни Аллаһтың Раббылықтағы бір құдайшылығынан, яғни Аллаһты Раббы, жаратушы деп мойындаудан, оның құлшылыққа лайықты жалғыз құдай екендігін мойындау, туындау керек. Яғни таухид әл-улухия содан келіп шығады. Өкінішке орай, бүгін тіпті Аллаһтың Раббылықтағы бір құдайшылығын мойындамайтын адамдар да бар. Яғни олар Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның заманындағы көп құдайшыл мүшриктерден де жаман. Адам тозақ отынан құтылу үшін таухидтің, бір құдайшылықтың үш түрінің барлығын мойындауы керек, сенуі керек. Біріншісі, Аллаһтың Раббылықтағы жалғыз құдайлығы, бір құдайшылығы, таухид ар-рубубия. Яғни бұл Аллаһты Раббы ретінде, жаратушы ретінде, бүкіл нәрсенің патшасы ретінде, бүкіл болмыстың басқарушысы ретінде мойындау. Екіншісі әл-улухия, немесе әл-ғайбадаттағы бір құдайшылық. Яғни тек Аллаһ Тағала ғана кез келген құлшылықты оған арнауға лайық. Және кез келген құлшылықты одан басқа әлде бір неге немесе әлде кімге арнаудан толық бас тарту. Таухидтің, бір құдайшылықтың үшінші түрі бұл Аллаһтың есімдері мен сипаттарындағы бір құдайшылық. Таухид әл-әсма уас-сифат. Яғни Аллаһ Тағала өзін атаған, немесе өзінің кітабында өзін сипаттаған, және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Аллаһты атаған, немесе өзінің сахих сенімді сүннетінде Аллаһты сипаттаған, оның есімдері мен сипаттарын мойындау. Оларды теріске шығармау, оларды бұрмаламау. Бұл мысалы, кейбір адасқан топтар Аллаһтың қолы бұл оның қолы емес, бұл оның құдіреті деп айтатындай. Әрі осы Аллаһтың есім сипаттарын мойындауда қандай деген сұрақ қоймау. Яғни Аллаһтың есімдері мен сипаттарына әлде бір кейіп бермеу. Яғни адам
Аллаһтың сипаттарын өздігінше елестету бұл мүмкін емес. Мысалы, Аллаһтың жүзін, Аллаһтың қолын және басқа да сипаттарын. Яғни Аллаһтың есім сипаттарын жаратылғандардың есім сипаттарына ұқсатпау. Яғни мысалы, Аллаһтың жүзі жаратылғандардың жүзіне ұқсайды деп айтпау. Немесе Аллаһтың аршыға көтерілуі бұл жаратылыстардың әлде бір нәрсенің үстіне көтерілуі сияқты деп айтпау. Немесе Аллаһтың мейірімін адамдардың мейіріміне ұқсату. Аллаһтың естуін адамдардың естуіне ұқсату. Немесе Аллаһтың көруін адамдардың көруіне ұқсату. Тағы да басқалар. Міне, бір құдайшылықтың осы үш түрін мойындаусыз адам бір құдайшыл, яғни муахид бола алмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мен құрайштық көп құдайшылдар арасындағы негізгі тартыс та дәл осы құлшылықтағы, яғни Аллаһтың құлшылыққа лайықты жалғыз құдай екендігінде болатын. Көп құдайшылдар өздерінің жалған құдайларына құлшылық етуден бас тартқысы келмейтін. Өйткені сол құдайларға, жалған құдайларға олардың ата-бабалары құлшылық ететін. Оларға Құраннан аят жетсе де, олар содан бас тартатын. Алла Тағала Құранда Құл мен ярзуқукум минас самаи вал арди амма ямлику самаа вал абсара ва мен юхриджул хайя минал майти ва юхриджул майта минал хайи ва мен юдаббирул амра фасайкулуна Аллах факул афала таттакун. Мухаммад, оларға айт, сендерге көктер мен жерден ризықты кім жібереді? Кім көру мен естуге иелік етеді? Кім тіріні өліден, әрі өліні тіріден шығарады? Кім бүкіл істі басқарады? Де, олар Аллах дейді. Ендеше оларға, сонда сендер қорықпайсыңдар ма? Деп айт дейді. Яғни кім сендерге ризық береді? Кім сендерге мал мүлік береді? Кім сендерге көру қабілетін, есту қабілетін береді? Кім осыған иелік етеді? Кім өлтіреді және кім тірілтеді? Кім бүкіл істерді басқарады? Осы сұрақтардың барлығына көп құдайшыл мүшриктер Аллах деп жауап беретін. Олар осының барлығын Аллах істейтіндігіне келісетін. Яғни осыны мойындайтын. Яғни олар Аллахтың рубубияда, яғни Раббылықтағы бір құдайшылығын, жалғыздығын мойындайтын. Ендіше, одан басқа біреуге, сонымен бірге, қалайша құлшылық етуге болмақ. Яғни осыны істеп жатып, қалай Аллаһтан қорықпайды олар. Сондықтан да Аллаһ, ендеше қорықпайсыңдар ма деген сұрақ қойып жатыр. Яғни Аллаһтан басқа әлде біреуге дұға етіп жалбарыну, немесе Аллаһпен бірге қоса тағы біреулерге, басқа құдайларға, немесе әруақтарға, немесе әулиелерге әлде бір нәрсені сұрап жалбарыну. Қалайша Аллаһқа емес, Аллаһтан басқаларға құрбан шалуға болмақ? Қалайша Аллаһқа емес, Аллаһтан басқа біреулерге, немесе Аллаһпен бірге басқа біреулерге нәзір беруге болмақ? Қалайша қажылықты Аллаһтан басқа біреуге арнауға болмақ? Қалайша Аллаһты, Құдайды жақсы көретін махаббатпен, жақсы көрумен басқа біреуді
жақсы көруге болмақ. Құранда көп құдайшылдардың Аллаһтың ар-рубубия таухидын, Раббылықтағы бір құдайшылдығын мойындайтындығы туралы аяттар өте көп. Бірақ олар Аллаһпен бірге өздерінің жалған құдайларына құлшылық етуден бас тартпады. Олар Аллаһтың құлшылыққа лайықты жалғыз құдай екендігін теріске шығарды. Яғни олар таухид аль-улухияны теріске шығарды. Міне дәл осыда пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассаламның және барлық пайғамбарлар мен елшілердің өз халықтарымен, өз қауымдарымен болған тартысы да міне дәл осыда еді. Яғни Аллаһтың құлшылыққа лайықты жалғыз құдай екендігінде. Яғни таухид аль-улухияда немесе таухид аль-ибадада. Сондықтан да аса жоғары Аллаһ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَا عَبَدْتُمْ деп айт деп пайғамбарына аят түсіреді. Яғни мен сендер құлшылық ететінге құлшылық етпеймін, ал сендер мен құлшылық ететінге құлшылық етпейсіңдер. Сондықтан да адам егер құлшылықтан немесе құлшылық амалдарынан болған әлде бір нәрсені Аллаһтан басқаға бағыштаса, арнаса, мейлі ол қорқу болсын, мейлі ол үміт ету болсын, мейлі ол тәуекел ету болсын, мейлі ол сүю, жақсы көру болсын, тек Аллаһты жақсы көретіндей етіп, мейлі ол дұғалар болсын, немесе Аллаһтан басқа әлде біреуден әлде бір нәрсені сұрау болсын, немесе бұл сырттай жасалатын, мысалы қажылық, құрбандық, намаз, ораза, садақа, тағы да басқа осы сияқты құлшылықтың түрлерін Аллаһтан басқа біреуге арнайтын болса, онда бұндай адам Аллаһқа серік қосқан болады. Әрі ол көп құдайшыл және кәпір болады. Көп құдайшылықтың үш түрінің барлығы тек жалғыз құдайға, Аллаһқа ғана арналу керек. Пайғамбарымыз заманындағы көп құдайшылдар Аллаһтың Раббылықтары, Раббылықтағы бір құдайшылығына сенетін. Бірақ олар Аллаһпен бірге өзінің құлшылық амалдарын жалған құдайларға, путтарға, әулиелерге арнайтын. Олар жалғыз құдайға серік қосатын. Соларға, яғни өзінің путтарына, әулиелерге өздерінің нәзірлерін, өздерінің діни рәсімдерін арнайтын. Оларға дұға етіп жалбарынатын. Олардан пана тілейтін. Оларды Аллаһты, құдайды жақсы көргендей жақсы көретін. Сондықтан да аса жоғары Аллаһ өзінің қасиетті Құранында وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ дейді. Ал адамдардың арасында Аллаһтан басқаны Аллаһқа тең етіп алып, оларды Аллаһты жақсы көретіндей етіп жақсы көретіндер бар деп айтатын. Бірақ жарату, немесе ризық беру, немесе мал мүлік беру, немесе тірілту, немесе өлтіру сияқты нәрселерде міне осыда көп құдайшылдар өздерінің жалған құдайларын Аллаһпен бірге тең етпейтін. Олар оның ғана Раббылыққа деген құқығын мойындайтын. Біз жоғарыда көп құдайшылықты жақтайтындардың ең бірінші қамалын бұзатын дәлелдерді келтірдік. Яғни Аллаһқа серік қосатындардың және сол орайда өздерін мұсылмандармыз деп атайтындардың
қамалын бұзатын дәлелдерді келтірдік.